Жыл басынан бері 32 солтүстік қазақстандық отпен абай болмаған. 24 тұрғын жарамсыз пешті аязды күндері үздіксіз төпей берді. Енді бірі мас күйінде төсекте тұтанған темекі тұқылымен ұйықтап қалса, басқасы электр құрылғыларын дұрыс қолданбады. Салдарынан жыл басынан бері өңірімізде 81 өрт оқиғасы тіркелді. Қызыл жалын 5 солтүстік қазақстандықтың өмірін жалмады. Тағы 4-ті түрлі дәрежедегі дене жарақатын алды. Мұның бәрін құтқарушылар кезекті баспасөз мәслихатында айтты. Қаңтардың 12-сі облыс орталығында мас күйдегі ер адам тұтанған темекі тұқылы мен төсекті ұйықтап қалудың салдарынан көз жұмған болатын. Жапа шегушінің үйі де толығымен отқа оранды. Осыған ұқсас фактілер Ғабит Мүсірепов Қызылжар аудандарында қайталанған. Онда бір адам көз жұмды. Жалпы жыл басынан бері қызыл жалын 5 солтүстік қазақстандықтың өмірін жалмады. Тағы 4-ті түрлі дәрежедегі дене жарақатын алған. Также зимний период вызывает опасность. Тәжірибе көрсетіп отырғандай, өрттің көбі жылыту құрылғыларын дұрыс қолданбаудан болып отыр. Еске салайық, пешті жаққанда тез тұтанғыш бензин, керосинді қолдануға болмайды. Бір жерге кетсеңізде пешті қараусыз қалдыру қауіпті. Пешті көп жауға да жарамайды. Газ балонын қосар алдында тексеріп тұрыңыз. Жыл басынан бері өңірде барлығы 81 өрт оқиғасы тіркелді. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 35% төмен. Айтпай келетін апаттың дені жеке тұрғын үй секторларында орын алған. Сондай-ақ мамандар биыл Жұмышы, Заречный, Береке аудандары, Ойқала мен Былғары зауыты тұрғындарына су тасқынына қарсы шараларға ерте бастан қамданған дұрыс дейді. Себебі биыл қар орташа жылдық шамадан 3 есе көп түсті. Біз өңір жетекшісінің тапсырмасына сәйкес облыс бойынша су тасқынына қарсы шараларға тиянақты жоспар құрып қойдық. Аталмыш шараға жергілікті қазыналардан 12 400 000 теңге бөлінді. Апат болған жағдайда құтқару жұмыстарына қар аршитын коммуналдық кәсіпорындар, су таратушы мекемелер және жол сақшылары тартылады. Былтыр облыс орталығында 104 учаске судың астында қалды. Төтенше жағдай өкілдері тұрғындар осыдан сабақ алып, Ерінбей ауласындағы қарды дер кезінде тазалап тұруды ескертеді. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.